Ринат Малсаков тағы да клип түсіруге кірсет. Осыған дейінгі бейне баяндары шетелде, ендігісін туған жерде түсіру бұйырыпты. Осы біздің Қазақстанда болады, өйткені, құдайға шүкір, өйткені бірінші сенім бейне баянды Ташкентте түсірдік, жаңағы ұшамын Нью-Йорк қаласында түсіріп алдық. Бұл енді жаңағы келесі бейне баян, Алла жаса, өзімнің туған жерімде Қазақстанда түсіремін. Байқасаңыздар, Ренат қазақ тілінде еркін сөйлейді. Ауылдағы атажемнің берген тәрбиесі осы дейтенші. Мен Павлодар облысында Новотроицк дейтін қазіргі Бөгенбай ауданда туып өскем. Апа атамның қолына тәрбиелеп өске. Сондықтан да біздің ауылда. Енді ауылда жүрген соң әрине үйретесің ғой қазақша, үйренесің, иә. Ренат қазақша сөйлеуге ынталы, бірақ қате сөйлеуден жасқанатын замандастарына әзіл шыны аралас кеңес айтты. Кәдімгідей сөйлеу керек қой, кәдімгідей. Әшейін, көп сөйлей алады енді қалай, басқа вариант жоқ қой деймін менің ойымша. Соны кәдімгідей сөйлеу керек, как бір неде интернетте бір прикол болады ғой. Бір жігітке сұрақ қояды, енді қазақша тез үйренген соң не керек? Ол айтады, мен кәдімгідей сөйлеу керек қазақша, орысша сөздер жылайтынына қосып қою керек. Сол секілді ғой. Ал орыс мектебінде білім алып, өнер ордасына қоныс аударғанына 12 жыл болған Алишер Каримов достарына басқаша талап қойыпты. Мен ұсыныс білдірдім. Қазақша сөйлейікші, өйткені менің сондай бір ниетім бар. Қазақстан Республикасының азамат болғандықтан, дұрыс айтым ба, мемлекеттік тілін білу әрбір азаматымыздың парызы. Сондықтан айтатымның көрермендерге, әсіресе солтүстіктің тұрғындарына қазақшаны үйреніздер.